қалай депутат болып жүрсің, соны айтшы маған енді. Менің кожама көп қызығады, бірақ зарплатам аз. Атың шықпаса жер өрте дейді, жалпы хайп деген дүние бар ғой қазіргі заманда. Менің ақшамды ұрлап алып кетті. Енді қарапайым қыздар жігіттер жұмыс таба алмаймын дегенге сенбеймін мен. Вот мен точно қиналдым табуға. Өйткені қазір мен 100% сенімді болып тұрамын да, екі кеудеге қарайды, соған ойы кетеді. Сосын қайта сұрай бермеңіздер, қай размер деп, үшінші размер. Қазақстаннан кету керек, өзі әзір жетпеген Қазақстанға кету керек. Мен түсінбедім, неге? Бұл жай ғана менің образым. Армысыздар, құрметті көрермендер. Эфирде интернет жоба Желмая деп аталады. Мен Данияр Есен. Ал енді бүгінгі менің қонағым өте ерекше жан. Олай дейтін себебім, мен Динаны бұрыннан біледі екем. Яғни бұрын телевидениеде істеп жүрген кезде Динаны мен басқа қырынан танитынмын. Динагүл Тасова деген кезде мен шыны керек сол баяғы Дина емес шығар деп ойладым. Сөйтсем, мен білетін Дина бүгін біздің жобамызда қонақта. Дина, қайырлы күн. Қайырлы күн. Трансформациялануға не түрткі болды жалпы? Өйткені қазір біз көрермендерге сенің бұрынғы бейнеңді көрсетеміз, ал қазіргі бейнең мүлдем басқаша. Негізі өзгеріс қатты деп айта алмаймын. Мүмкін образ пайда болғаннан кейін ерекшеленген шығармын, бірақ осындай образды жасауыма маған көбінесе өзімнің қатысып жүрген сән әлемім әсер етті. Өзіңіз білесіз бұрын қандай болғанымды, қарапайым, боянуға жоқ. Я соны айтамын ғой, ол Дина мүлдем басқа Дина болды. Ал қазір қарасам, бағана айтып жатыр, Динагүл, сен одан кейін келе жатқаннан қарасам, мүлдем басқа Динасың. Сән индустриясында жүргенге біраз уақыт болды. Жалпы біздің елде дамуы қаншалықты деңгейде осы сән индустриясының? Модельный бизнес деп айтуға болады. Ақша табуға бола ма осы бизнеспен? Болады, бірақ көп емес. Аз төленеді ақша. Бізде бағаланбайды. Бізде модельдерді көбісі ойлайды, жаңағыдай жеңіл мінез анау мынау деп ойлағаннан кейін модельдік бизнеске де аса көңіл бөлінбейді. Бізде әдемі қыздар көп, показдар да көп ұйымдастырылады. Қазір осы шумнан кейін тіпті көбейіп кетті, айтпақшы. Сән әлемі. Негізі біз шетелге дейінгі көрсететін жағдайымыз бар сән әлемі. Шыққан показыңа байланысты төленеді әр ақша мысалы. Ал шетелде ол мүлдем басқа гонорар, иә? Иә, шетелде спокойно, тек модель ғана болып жұмыс істеп, ақша тауып, өмір сүре беруіңе болады. Мен талай таныстарым бар модельдерден. Шетелде модель болып жұмыс істейді, кәдімгідей қазақтың қыздар жігіттері. Жақсы ақша табады. Оқитындары бар, параллельно модель болып жұмыс істейтін. Не болмаса кәдімгі имиджевый модель деген модельдер бар, жастар бар. Енді көбісі айта бермейді, өйткені бізде оны әлі дұрыс қабылдамайды Қазақстанда, сол үшін айтылмайды ол әңгіме. Демек бізде әлі сән индустриясы, модельный бизнес аяғынан нық тұрған жоқ. Оған не кедергі? Халықтың пікірі ма, жоқ әлде қабылдамау ма, қалай айтсақ болады? Қалай айтады? Негізі ештеңенің кедергісі жоқ, тек біз бұл саланы әлі дамыта қойғанымыз жоқ қатты. Өзің туралы әлеуметтік желілерде, жалпы сайттарда көп дүние жазылды, Дина. Мен сол мына жерін дауыс жауып қояйық. Мен білетін Дина туралы айтылып жатыр ма деп мен сол кезде мән бермеппін. Бүгін енді қарап отырсам, мен танитын, мен білетін Дина екен. Одан кейін мынау жастар саясатына да өзің араластың. Тіпті газеттерде мәслихаттың депутаты, жастар қанатының депутаты деген сияқты әңгімелер айтылды. Қалай депутат болып жүрсің, соны айтшы маған енді. Ол қай уақытта болған дүние ол? 2018-де болған дүние. Жұмыс істеп жүрдім. Өздеріңіз білесіздер, бейбітшілік және келісім сарайында жұмыс істедім. Жұмыс арқылы бізге ең жаңағы белсенді жастарды осындай қоғамдық шараға араласуына шақырамыз деп бізге хат келді. Белсенді жастар болғандықтан, енді мені көріп жүр ғой, мен итак жұмысымды да жасап жүрмін,
былай белсенділікті танытып жүрмін. Бірақ мен ешқашан да модель саласын өз жұмысыма араластырып көрмегенмін, ешқашан да араластырмағанмын да, өйткені ол қосымша жұмыс ретінде қарап жүрдім мен оған. Маған основная жұмыс керек болды, негізгі мамандық бойынша. Енді жұмыс істеу керек, ақша табу керек, өзіңіз білесіз, Нұр-Сұлтан қаласында өмір сүру оңай емес. Сондықтан үлкен қалаларда. Иә, үлкен қала, басты қала болғаннан кейін маған да нанымды тауып жеу керек болды. Сосын мен жұмыстан келіп тұрған дүниені қайтара алмадым, айттым, жарайды, барайын. Бірақ депутат деген мандат берілді ма негізі? Иә, кәдімгідей депутат ретінде біз бір-бірімізді айтамыз ғой, депутат деп. Бізге кәдімгідей депутат деген жаңағы өзіміздің корчикіміз бар, өзіміздің жаңа значогымыз болды. Кәдімгі жастар лидерлары, былайша айтқанда. Ол енді заңдық күші жоқ оның. Заңдық күші жоқ. Жоқ, ешқандай заңдық күші жоқ. Ол кәдімгі тегін жұмыс деп айтуға болады. Газетке шықты. Депутат жаңағы нью форматында жаңағы жартылай жалаңаш суретке түсті деген өзің оқыған шығарсың. Ол туралы не айтасың? Енді бұл мәселені негізі мен айтқан болатын жұмыс істеп жүрген балдарға, мен негізі шынымен де өзім қорғап алып отқан дүниені инста парақшама жазып қойсам бола ма деп, депутат деп осылай. Иә, онда тұрған ештеңе жоқ, ол сен жетістігің дегендей. Сол үшін жазып қойдым инстаграмға. Бірақ мен показдарға именно жаңағы мен көріп жүрген ортадағы кісілер келеді деп ойлаған жоқпын. Осыдан кейін қандай да бір кедергілер болды ма? Болды, өте көп. Әлі де болып жатыр. Көшеде таниды ғой сені? Көшеде таниды, одан бөлек жұмыс табу қиын болды маған. Ең қиыны жұмыс табу. Өйткені бәрі білет, алғысы келмейді. Алса да сенбейді. Сен депутатсың деп алғысы келмейді біреулер барсаң модельсің деп алғысы келмейді. Бізде мен өзім байқамаған екенмін осы уақытқа дейін. Енді қарапайым қыздар, жігіттер жұмыс таба алмаймын дегенге сенбеймін мен. Вот мен точно қиналдым табуға. Кедергі сенің жартылай жалаңаш түскен суреттерің. Иә. Журналистер мүмкін блогерлар, мүмкін жаңа қоғам қайраткерлері де бар шығар деп ойлаймын да. Негізі аяқ астынан негізгі шудың барлығы сол уақытта шықты, Дина, иә? Негізі, жоқ, депутат жаңағы сахнаға шықтың ғой енді, сол уақытта. Подиум дейді ғой, былайша айтқан кезде. Сол кезде жартылай жалаңаш кейіпте сахнаға шыққан кезде депутат жартылай жалаңаш шықты дегеннен шықты негізі о баста шу. Оған дейін ешқандай шу болған жоқ. Болған жоқ, міне бір жыл бойы подиумда жүрдім, ол кезде топлесте шықтым, купальникпен де шықтым, прозрачный... Оған дейін сен шықтың? Шықтым оған дейін де, бірақ ондай шум болған жоқ. Шум осы Астана Найт, Fashion Найтта болды, өйткені ол закрытый вечеринка болды, негізі ол закрытый показ кәдімгі. Бірақ оған қалай, енді блогерлар да қызығып келеді ғой, ішінен біреу мүмкін танып алып, жаңағындай салып жіберіп, одан кейін тарап кеткен дүние деп ойлаймын да мен. Өйткені мен өзім білген жоқпын оның олай тараған. Солай шықты, сосын барлығы ойлады, міне мынау негізі депутат қой, молодежный, ол қалай бұлай киініп жүр, неге бұл жаңағындай жастар бұдан үлгі алады дегенге келтіріп, тақырыптың басын мүлдем қайырып басқа жаққа айналдырып жіберді да. Негізі шудың барлығы сол уақытта шықты деп ойлаймын. Ал енді атың шықпаса жер өрте дейді, жалпы хайп деген дүние бар ғой қазіргі заманда. Негізі мынау жартылай жалаңаштауыңа не түрткі болды? Халықтың назарын өзіңе аудару ма, жоқ әлде трансформациялану ма, өзгеру ма, қалай айтсам болады енді? Өзгеру ол түсінікті, ол бұрыннан енді ойлап жүрген дүние. Образ, ол сахнамен, образбен подиум арқылы келетін дүние ол. Мен оны өзгеріске ұшырта алмаймын. Дизайнер не береді, соны киеміз. Стилист не жасайды, соны көрсетеміз деген сияқты дүние. Ал депутаттыққа келетін болсақ, бұл жерде екеуін байланыстыратын дүние жоқ. Мен ол жерге барып, мен депутатпын, мен сахнаға жіберіңіз деп мен айттым. Бұл керісінше сенің хайпың емес, бұл хайпты керісінше көрермендердің басқа бір блогерлер жасап отыр ғой демек. Иә, мысалы депутат осындай подиумда жүр деген сияқты. Қазір де депутатсың ба, жоқ әлде ол жоқ, ол тек жаңағы өткен жылдың белгілі бір уақытқа дейін беріледі. Бір жылға беріледі. Мысалы декабрьдің 31-іне дейін берілді. Ал жаңағы шум 1-іне көтерілді. Негізі ол 30-на 29-на болып кеткен показ. Ал Дина, енді қазір YouTube-та болсын, Кастюбта болсын, жалпы интернет кеңістігінде болсын, қаншама оқырман, қаншама адамдар көріп отыр. Жалпы оларға айтатын дүниең бар ма? Мен Дина Тасова, сіздерге мынаны айтам дейтін
дүние бар ма негізі? негізі бар. Айтшы онда осы камера мінеге қосылып тұр, камераға қарап. Қазір айтамын. Мен Дина Тасова, өтініш менің екі кеудемді айтпаңыздаршы. Сондықтан өтініш негативті нәрсе жазбаңыздар маған. Мен барлықтарыңызды оқимын, барлығын қараймын, барлығын өзім саралаймын, жауап та жазамын. Сол үшін өтініш Инстаграм желісіне, Фейсбукқа, Ютубқа, кез келген жерге негатив жазбайық. Сосын ұмытпайық, біз қазақтың қызын даттап жатқандарыңызды ұмытпаңыздар. Бұл жай ғана менің образым. Өмірде мен мүлдем ішкі жан дүниемді алатын болсам мүлдем. Сосын қайта сұрай бермеңіздер, қай размер деп, 3-ші размер. Көп дүниелер айтылады. Енді осыларға төтеп бере білу ол мықты адамның бойындағы дүние негізі. Өзіңе шығармашылық табыс тілеймін ең бастысы. Енді Алла бұйыртса өзіңнің жартыңды тауып, бала шағалы болып, отбасы құрып кетуіңе тілектеспін. Жақсы. Динагүл Тасова бүгін бізде қонақта болды. Желмая жобасына қатысты пікірлеріңіз болса, астыға комментарийге қалдырыңыздар. Және де біздің каналға жазылуды ұмытпаңыздар, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.